Кыргызстан мен Кытай арасындағы тауар айналымы 2024 жылдың бірінші жарты жылдығында өткен жылмен салыстырғанда 42,5% өсіп 3 миллиард доллардан асты. Бұл туралы Кыргызстанның ұлттық статистикалық комитет хабарлады. Кытайдың үлесіне елдегі жалпы тауар айналымының 42% тесілі. Ведомствоның мәліметінше қаңтар-маусым аралығында Кыргызстан Кытайдан жалпы сомасы 3 миллиард доллардан асатын тауарлар негізінен тұрмыстық техника, автокөліктер мен электроника импорттаған. Осы кезеңде Кытайға экспорт 48,9 миллион долларға жетіп, өткен жылдың сәйкес кезеңімен салыстырғанда 46% өсті. Қырғызстаннан Қытайға негізінен руда, шлак пен күл, сондай-ақ мұнай мен жемістер әкелінді. Қытай Қазақстан шекарасында орналасқан Қорғас халықаралық шекаралық ынтымақтастық орталығына биыл алғашқы 7 айда 4 миллион адам келген. Бұл өткен жылдың сәйкес кезеңімен салыстырғанда 81% артық деп хабарлайды Қорғас өткізу бекеті. Сонымен қатар өткізу пункті тамыз айында туристік ағынның артқанын атап өтті. Халықаралық шекаралық ынтымақтастық орталығына күн сайын 30 мың адам келеді. Шекарадан өтудің тиімділігін арттыру үшін кеден күшейтілген режимде жұмыс істеуде. Мұнда әлемнің 40-тан астам елі мен аймақтарынан 1000-нан астам тауар түрін сататын 2000-нан аса бөлшек сауда нүктелері бар. Шанхайдағы Лингань арнайы еркін сауда аймағының ашылғанына 5 жыл толды. 2019 жылы іске қосылғаннан бері шетелдік инвестицияның нақты айналымы жылдам қарқынмен жылына орта есеппен 45,3% өсті. Шетелдік инвестицияның қатысуымен 100 мыңнан астам кәсіпорын тіркелген. Жоғары технологиялық компаниялардың саны 5 жылда 6 есе өсті. 2019 жылы 250 болса, бүгінде 1500-ке жуық. Осы уақыт ішінде арнайы аймақта алдыңғы қатарлы технология саласындағы 570-тен астам негізгі жоба жүзеге асырылып, жалпы инвестиция көлемі 620 миллиард юаньнан асып, 87 миллиард долларға жуықтады. Қытайдың солтүстік батысында Қашқар орталық және оңтүстік Азия атты 14-ші жәрмеңке өтті. 5 күнге созылған шараға өндірушілер мен саудагерлер қатысты. Шыңжаңдағы Қашқар қаласындағы халықаралық көрме және конференция орталығы ортағасырлық шығыс базарына ұқсамайды, бірақ оның рухы мен атмосферасы Қашқар орталық және оңтүстік Азия тауарларының жәрмеңкесінде үстемдік етеді. Біздің компания негізінен Тәжікстаннан кептірілген жемістерді экспорттайды. Олар биік таулы жерлерде өсіріледі. Сондықтан ерекше дәмді, әрі сапасы өте жоғары. Мен Непалданмын, Қашқарға бірінші рет келдім. Бұл өте әдемі қала, адамдары өте жақсы. Мен Үрімжіде талай рет болдым, бірақ Қашқарға алғаш келуім. Мұнда Непалдың қолдан жасалған зергерлік бұйымдары өте танымал. Қазір Қашқар 4 миллион халқы бар, Аттас қалалық округтің орталығы. Ол орта ғасырларда Жібек жолының қақпасы, Азияның түкпір-түкпірінен келетін сауда керуендерінің басын қосатын орталық болған. Қашқар тарихи жер. Бұл Жібек жолының негізгі орталығы. Осыдан 650 жыл бұрын Қашқар осы сауда жолының негізгі тораптарының бірі болған. Заманауи фотоэлектрлік қондырғылар Қашқар жәрмеңкесіне келушілердің назарын аударды. Бұл күллі әлем экологиялық тұтыну мен жасыл көшуге баса назар аударған шақта пайда болған тренд қана емес, сонымен қатар Орталық Азияның географиялық және климаттық жағдайына арнап жасалған өте ыңғайлы дүние. Біздің жабдық электр желісіне қосылмай-ақ күн энергиясымен жұмыс істей алады. Мысалы, суды сорғызады. Бұл шалғай аудандарды суару үшін өте пайдалы. Осыны алу үшін Орталық Азия елдерінен арнайы көрмеге келгендер көп. Мен Цзянсуданмын. Біз негізінен фотоэлектрлік жабдықты экспорттаймыз. Ықшам фотоэлектрлік жүйелер құрғақ аймақтарда, әсіресе Орталық Азия елдерінде үлкен сұранысқа ие. Қашқар Қытайдың пилоттық еркін сауда аймақтарының бірі. Мұнда 2005 жылдан бері Қашқар жәрмеңкесі өткізіліп келеді. Ол қазірдің өзінде жасыл тау-кен өндіру жабдықтар мен жаңа материалдар бойынша 8 миллиард долларлық бірлескен жобаларды іске қосуға көмектесті. Биыл мұнда 35 ел мен аумақтан келген 700 компания өз өнімдерін ұсынды. 2024 жылдың алғашқы 7 айында Шыңжаң Ұйғыр автономиялық ауданының сыртқы сауда көлемі 253 миллиард 27 миллион юань, шамамен 30,5 миллиард ақш долларына жетті. Көрсеткіш өткен жылдың сәйкес кезеңімен салыстырғанда өте жоғары. Бұл Үрімші кеденінен алынған дерек. Қаңтар мен шілде аралығында Шыңжаң пилоттық еркін сауда аймағының экспорт-импорт көлемі 85 миллиард 13 миллион юаньға жетіп, аймақтың жалпы сыртқы сауда көлемінің 33,5% астамын құрады. Шыңжаң дүние жүзіндегі
елдегі 206 елмен және аймақпен сауда жасайды. Атап айтқанда, Шыңжаңның бір белдеу бір жол бастамасына қатысатын елдермен жасаған саудасы өткен жылмен салыстырғанда 35,7%, Орталық Азияның 5 елімен 18%, аймақтық жан-жақты экономикалық серіктестерге мүше елдермен 290-ға дейін өсті. Тайдың Шыңжаң ұйғыр автономиялық ауданының әкімшілік орталығы Үрімші мен Ұлыбританияның Борнмут қаласы арасында жүк тасымалдайтын жаңа әуе жол ашылды деп хабарлайды Ливапу Үрімші халықаралық әуежайы. Екі бағыттағы рейстер аптасына 4 рет орындалады. Бүгінде Ливапу халықаралық әуежайы Қазақстан, Өзбекстан, Грузия және Ұлыбритания сияқты 8 халықаралық бағыт бойынша жүк тасымалына қызмет көрсетеді. Жылдың алғашқы жеті айында шетелдік тікелей қаржылық емес инвестиция көлемі бір жылмен салыстырғанда 16% аса өсіп, 83 миллиард долларға жетті деп хабарлады Қытай Халық Республикасының сауда министрлігі. Атап айтқанда, бір белдеу бір жол бастамасына қатысушы елдердің экономикасына салынған инвестиция 7,7% артып, 18 миллиард долларға жуықтады. Шетелдегі келісімшарттық жобалар бойынша аяқталған операциялардың көлемі осы кезеңде бір жылмен салыстырғанда 6,6% өсіп, 86 миллиард долларды құрады. 133 миллиардқа жаңа келісім шарттарға қол қойылды, бұл бір жылмен салыстырғанда 25%-ға көп. 20-шы тамыздағы жағдай бойынша Қытай Еуропа халықаралық темір жол жүк тасымалы бағыттары бойынша Қытайдың солтүстік шығысындағы Манчжоули, Суфенхэй және Тунцзян темір жол бекеттері арқылы 3 миллионға жуық стандартты контейнері бар, жалпы саны 30 мың пойыз өтті. Бұл туралы Қытай темір жолдарының Харбин бөлімшесі хабарлады. Естеріңізге сала кетейін, бұл 3 өткізу пункті 27 темір жол желісін біріктіретін Қытай Еуропа бағытының бір бөлігі ретінде шығыс дәлізді құрайды. Олар Еуропаның 14 елін Қытайдың 60 қаласымен байланыстырады. Пойыздар электротехникалық тауарларды, автомобильдерді, күнделікті қажетті заттарды, өнеркәсіптік жабдықтарды, металдарды және ауыл шаруашылық өнімдерін тасымалдайды. Қытай 11 жыл қатарынан өнеркәсіптік роботтардың әлемдегі ең ірі нарығы. Индустрия және ақпараттық технологиялар министрінің орынбасары Синь Гоубин Бейжіңде өтіп жатқан робототехниканың дүниежүзілік конференциясында осылай деді. Шенеуніктің айтуынша, 2023 жылы Қытайда өнеркәсіптік роботтарды өндіру көлемі 430 мыңға жетті. Ағымдағы жылдың шілде айындағы мәлімет бойынша Қытайда роботтарға қатысты 190 мыңнан астам патент тіркелген. Бұл әлемдік көрсеткіштің 1/2. Қытай роботтарды әртүрлі салаларға белсенді түрде енгізуде. Соңғы 10 жылда Қытайдың өндірістік секторындағы 10 мың жұмысшыға шаққандағы роботтардың саны 49-дан 470-ке дейін өсті. Қытай астанасын велосипед мініп аралауға арналған 10 маршрут ашылды. Ол Бейжіңнің тарихи орталығы арқылы солтүстіктен оңтүстікке қарай өтеді. Оның бойында Қытай астанасының ең танымал көрікті жерлері мен сәулет ескерткіштер орналасқан. Велосипед маршруттары қозғалыс қауіпсіздігі мен кешкі сауда қызметін ескере отырып жасалған. Әрбір турист оларды Бейжің мэриясының сайтынан таба алады. Мобильді жүйе арқылы Қытай астанасында велосипедті жалға алу оңай. Сағатына 3 юань төлесеңіз жеткілікті. Туристік маршруттар бойынша кешке жолға шығатын болсаңыз, арнайы жеңілдік алуға болады, себебі күндіз қалада жүру қиын. Елдің барлығы жұмыс істейді, Бейжің тірлігі қайнап жатқан қала. Кешке жолға шықсаңыз, жылдамдықты бәсеңдетіп, демалуға, желді сезінуге және қалаған жерге еркін баруға болады. Бүгін біз ұсынған 10 түнгі велоспорт маршруты Бейжіңнің орталық осының кейбір мәдени көрікті жерлерін әртүрлі сауда орындарын біріктіреді. Бұл мәдени тәжірибенің белсенді демалыс пен туристік тұтынудың көп деңгейлі интеграциясы. Шанхайда Азиядағы ең ірі көрме ашылды. Қытайда үй жануарлары индустриясы әлемдегі ең жылдам дамып келе жатқан салалардың бірі. Көрмеге 2000-нан астам жаңа өнім қойылған. Біз қызықты келісім жасауға келдік. Мысықтарды өзіміз өсіреміз. Біз жаңа тағамдарды, күтім құралдарын, ойыншықтарды көргіміз келеді. Үй жануарлары дүкенін ашқанымызға 5 жыл болды. Жыл сайын көрмеге жаңа өнімдерді көру үшін келеміз. Біздің бизнесімізде бәсеке жоғары болғандықтан үнемі бәрін бақылауда ұстауымыз керек. Келмесек, трендтерден қалып қоямыз. Өндірушілер мен сатушылар үй жануарлары иелерінің талаптарын орындап, талғамына сай қызмет көрсеткісі келеді. Мысалы, осы жолы көрмеге алғаш рет сорпалар, мұздатылған тәттілер қойылды. Менің ойымша, біз тұтынушыларға жануарларға мұздатылған кептірілген тағамдарды беруге арналған бір тұтас тұжырымдама ұсынадық. Мысалы, өнімдердің құрамына жарма сияқты әртүрлі пайдалы ингредиенттерді қосқан өнімдер де бар.
Биылғы көрменің басты тақырыбы денсаулық және ұзақ өмір. Сондықтан оған қатысушы компаниялар ерекше жаңа өнімдер ұсынды. Атап айтқанда, бүйрек пен ішек жолдарына пайдалы тағамдар көп. Біз 2025 жылы Қытайдағы барлық үй жануарларының 30% қартаяды деген болжам жасадық. Бұл нені білдіреді, ол неге әсер етеді деп ойлайтын шығарсыз. Жауап берейін. Ескерту қажет болатын ерекше қажеттіліктер бар. Мысалы, сүйек, буын, ас қорыту жүйесі нашарлап, тіпті тісте шіріп түсе бастайды. Біз осыны ескеріп, жұмыс істеп жатырмыз. Осы қажеттілікке орай өз өнімдерімізді түрлендіріп шығарамыз. Бүгінде Қытайда 105 миллионнан астам отбасы үй жануарларын ұстайды. Сондықтан 1,5 миллиардқа жуық халқы бар ел үшін осы нарықты кеңейту мүмкіндігі өте жоғары.